Зымырандардың атқылауынан Украинаның қуат нысандары қатты зардап шегіп жаттыр. Жексенбі күні Киевтің және елдің 6 облысының 4,5 миллион тұрғыны жарықсыз қалды. Украиналықтар шетелдерден генераторларды жаппай сатып алуға көшті. Ел үкіметі генератор, трансформатор және аккумуляторларды Украинаға баж бен қосымша құн салығынсыз тасымалдауға рұқсат берді. Киевтен Аида Қыдырбай әңгімелейді. У нас у детей есть светловидражающие браслеты. Киевтің өзінде жарық үш ретке дейін өшет. Көріп тұрсыздар, көше шамдары жоқ. Дала қап қараңғы. Баланың қолына жарық беретін осындай білезік тағуға мәжбір болдым. Зымырандық атқылау ең алдымен Украинаның қуат нысандарын істен шығаруда. Салдарынан Киев және Украинаның өзгеде 6 өңіріндегі миллиондаған адам жарықсыз қалды. Содан Украина дүкендеріндегі генераторға сұраныс 15 есе артқан. Қуаттылығы 1 киловатт құрайтын ең қарапайым деген генератордың бағасы 3000 гривеннен 10000-ға дейін шарықтады. Бұл ретте 2 күн бұрын ел үкіметі шетелден тасымалданатын генератор, трансформатор және аккумуляторларды Украинаға баж және қосымша құн салығынсыз тасымалдауға рұқсат берді. Станом на цей вечер у Киеве. Киевте және елдің 6 өңірінде электр қуатының үзілуі жалғасуда. 4,5 миллионнан астам тұтынушы электр жарығынсыз қалды. Тұрғындар жаппай электр генераторларын импорттауға мәжбүр. Осыған байланысты Украинаның министрлер кабинеті генераторлар, трансформаторлар, аккумуляторлар және басқа да осыған ұқсас жабдықтардың импортына алынатын салықты алып тастады. Ең қиыны ел бойынша электр энергиясын тасымалдайтын артериялар, атап айтқанда жоғары вольтты электр беру желілері мен қосалқы станциялар әрі трансформаторлар қатты зақымданды. Запорожье атом электр станциясы сияқты ірі қуат нысандары әлі Украина аумағына қайтарылған жоқ. Украинаның энергетикалық жүйесі шамамен 50 гигаватт қуатқа ие десек, оның 11-і қарулы қақтығыс салдарынан істен шықты. Украинаның энергетикалық инфрақұрылымын қорғау қиын болып тұр. Сондықтан апаттық өшіру әрі қарай жалғасатын болады. Қыс алдында жағдай қиындай түссе, қатты зардап шеккен ауыл аймақтың адамдарын батыс өңірге эвакуациялау жағы қарастырылмақ. Оған Украина билігі де дайындалып, жүздеген генераторды сатып алуда. Қазірдің өзінде әрбір ірі қалада жылыту пункттері, жылжымалы қазандықтар, ауыз сумен жабдықтау жағы жүргізіліп жатыр. Жарықтың кешкі мезгілде жиі өшірілу Киевтегі көлік жүргізушілеріне үлкен ауыртпашылық тудырып отыр. Өткен түн мезгілінде жарықтың жоқтығынан апат соңғы 2 аптада 25%-ке артқан. Атап өту керек, Зеленскийдің тапсырмасы бойынша тұрғындар үшін жылу тарифі келесі жылдың наурыз айына дейін көтерілмейтін болды. Қазіргі күні Украинада қуаттың құны 1 киловатт сағатына 1 гривна 68 тиынды құрайды. Аида Қыдырбай, хабар 24, Киевтен.